Қайырлы күн, құрметті Азаттық сайтының оқырмандары. Біз бүгін тікелей желіде интернет арқылы онлайн конференциямызды бастаймыз. Бүгінгі конференциямыздың қонағы кинорежиссер Данияр Саламат. Даниярыңызға қош келіпсіз. Сізге оқып берейін. Бірінші сұрақты жолдаған Алматыдан Әсем атты бойжеткен. Sizin filmlerinizde bir nerede jetspeed turğanday əsirli alam deyip yazıp bu kişi. Sonday sizin özünüzde yok mu? Jalpı filminizde önünüz tolmağan sätleri var mı? Ya, on düşünüp atırım, onday nerseler köp aytılады. Bırak bu qarındasımızda apamızda bu kişinin sorağı sal pel abstraktiyalıq oylarga jetelikti. Sebebi bir nerse jetspeed tur degen kezde mağan oylanuğa tura keldi. On qay jer, niye jetspeed tur? Мүмкін сюжеттегі соңғы шешім бе, болмаса структуралық тұрғыдан бір шашау бар ма, болмаса басқа да көркемдік әдістер жетіспей ме деген ойлар келді. Бірақ соның ішінде мен бұл сұрақтар көбірек қойылатын болғандықтан өзімнің ойларым бар. Меніңше бұл өзі әу бастан киноға деген кезде бұлар ертегінің және ертегі құрылымының желісін бұлар алдыға алатын секілді, себебі ертегі қашанда басталады, сосын аяқталады. Яғни, экрандағы дүние міндетті түрде нәрсемен аяқталуы керек секілді болып тұрады. Яғни, менің фильмдегі көп жайттар аш қалпында қалатындай оларға әсер етеді. Мен солай деп ойлаймын. Оның себебі, біз қазір кино жасаған кезде, жалпы Чехов айтады прозада, басқа да жазушылардың ұстанған бағыттары, ол жақсы әңгіменің басы мен аяғын кесіп тастау керек дейді. Яғни оны міндетті түрде басы мен аяғын кесіп тастау керек емес, ол адамға ойлануға, көрермендерге толғануға мүмкіншілік беру. Яғни онда болып жатқан дүниелерді өзінше қорытып, өзінше финалын жасау. Яғни мен де солай көрермендерге ерік беремін ойлануға, басқа да өзінің жақсы фильмдер қашанда көрерменнің көкірегінде аяқталса деймін. Сол себепті де көп ойлануға ерінетін болмаса, басқа да қалыпты фильмдерге көбінесе мына коммерциялық бағытта жанрлық фильмдерге үйреніп қалған адамдар менің фильмге келгенде сондай ойда болады. Ал бірақ мен өзім ойламаймын, ұстанымым әлгіндей. Енді жалпы бұл сауал иесінің сұрайын деп отырғаны, өзіңіз фильм көрерменге үлкен экранға шыққаннан кейін көрермен танысқаннан кейін бір режиссер ретінде бір әттеген ай тұстары бар мысалы? Ол әттеген тұсы әмәнді болады, өйткені бұл экрандағы дүние ол бір ретпен, бір әдеммен түсіріліп тастайтын дүние. Оны қайтып түсіргеннен кейін ол біраз ойлануға мұрша келеді, одан басқа да ойлар келеді. Бірақ бір түсіргеннен кейін мен ол жөнінде ойламауға тырысамын, өйткені өкініштің одан кейін ешқандай пайдасы келмейді. Сол себепті мен ешқандай шаршау көрмеуге негізгі ойымның іске асқанын ғана білемін. Келесі сұрақ адам есімді оқырманнан, қазіргі уақытта қандай кино түсіріп жатырсыз деп? Қазір уақытта ешқандай кино түсіріп жатқан жоқпын, себебі ол кино әлемі сондай, ол бір жыл түсіргеннен кейін бірнеше жылдар күтуге тура келеді. Өйткені бұның бәрі финансқа, ақшаға, қаражатқа келіп тірелетін болғандықтан менің проектілер болатын болса, әрине проектілерім бар. Мысалы, қазір Қазақ фильм киностудиясында бір проектім жатыр, содан кейін өзімнің осы уақытқа шейін ойланып жүрген осы бірінші жылға аштыққа байланысты, ашаршылық нәубетіне байланысты аштық деген сценарийін берем. Осы сценарий негізінде қазір өзім жеке жұмыстар жүргізіп жатырмын, бірақ әлі бір нәтиже көрініп тұрған жоқ, бірақ жоспар түрінде проектілері бар, бірақ күту керек. Дәр қазір мен түсіріп отқан жоқмын ештеңе. Аштық фильмнің сценарийін өзіңіз жаздыңыз ба? Аштық фильм, иә, аштық фильм бұл мені неше жылдан бері ойлантып жүрген тақырып. Бұл әрине, бұнда жәнен кейін бұл өзі соңды тақырып, бұл қазақ кинематографиясында бұл әлі қозғалған жоқ. Белгілі бір элементтер ғана кейбір бір фильмдерде көрінген болмаса, сол себепті бұны түсіру керек деп ойлаймын, себебі өйткені соншалықты қазір жалпы есепте 4 миллионға жуық халықтың жойылып кетуі белгілі бір уақыттың белгілі бір кезеңде бұл
үлкен трагедия, үлкен нөбет деп ойлаймын. Сондықтан бұның экранда көрініс табу ол міндеттер деп ойлаймын. Сол себепті біз мына өз ұлтымыздың өкілі ретінде, өз ұлтымыз жақ патриот ретінде бұл тақырыпты айналып кетуге болмайды деген сондай оймен кірісіп жатқан жай бар. Сіз айтып отырған оқиға желісі, яғни 20-30 жылдардағы совет. Жоқ, 20 жылдардағы емес, коллективтендіруден кейінгі, кәдімгі 31 жыл, аха, 31 жылдардағы аштық осы негіз болады. Енді бұл тақырыпқа бұған дейін мысалы Сұрапыл Сұржекей, басқа да бір сұрақ. Сұрапыл Сұржекей, иә, ол талпыныстар болды, жаңа айтып өткенімде солай, оның бір элементтері ғана болды ода. Онда коллективтендіру кезеңі ғана суреттелді Сұрапыл. Соның ішінде белгілі бір ашаршылыққа байланысты бір суреттер болған рас. Бұл одан кейін Мұстафа Шоқайда деп деген оның көріністері болды. Бірақ оны жеріне жеткізіп, дәл соны оқиға ретінде сомдап шығу, ол менің арманым. Қол байлау, не қол байлау? Қол байлау, әзірге қол байлау деп белгілі бір адамдарды болмаса белгілі бір фигураларды атаудың қажет жоқ. Негізі сәл пәл бізде ықылас жетіспей тұрған секілді тек қана. Келесі сұрақ Қызылорданан Әділет есімді оқырман. Ол кісі қазіргі қазақ киносын сіздің қалай бағалайтыңызға да сұрағысы келеді деген. Жалпы қазіргі қазақ киносына көңіліңіз қалай? Деп айтуға болмайды, себебі үлкен-үлкен картиналар жасалып жатыр, олар белгілі бір дәрежеде. Бірақ олардың бәріне жасалып жатқан кейіпкерлеріміз де, қазір жатқан оқиғалардың өзі біздің ұлттық трагедияның мәселелерді қозғап кетеді. Сосын ондағы көріп жүрген кейіпкерлеріміз олардың көбісі біздің жан дүниеміздің айнасы бола алмайды. Осы жағынан ғана ептеген оларға қойылатын менің бір претензиям дейміз бе, сұрақтарым бар. Ал негізінен көңілім толады қазір қазақ жандан үстінде не жағынан болмасын, тақырыптық жағынан болмасын, болмаса жоғал сапалы технологиялық тұрғыдан болмасын, ол қазір даму үстінде. Сол себептен ниетім түзу жалпы. Келесі сауал тағдыр оқырманыңыздан, ол кісі ақ жөнін көрсетті. Жақсы жақсы киноны қалай көреміз дейтін болса, онда жауап беруге болатын еді. Ал жалпы бізде кино туралы түсінігіміз сан қырды шарлап кетті. Негізі қазір біз кино туралы ұғымымыз мүлдем белгілі бір жүйеге негізделмеген. Мысалы, кинон қазір әдебиеттер бөліп қарайды, өзінше өнер ретінде ол дұрыс, бірақ категориялар оны көркемдік өлшейтін және ол өлшейтін категориялар бір, яғни көркемдік категорияларына сай ол жазбауға тиісті. Осы тұрғыдан қараған кезде біздің киноларда болып жататын мысалға логикалық сенімсіздік, театр мен басқа да сурет өнерімен шатастырылып жататын сценалар, мысалға театрға тән постановка, театрға тән пафостардың араласып кетуі, осылардың бәрі бізде киноны бірізділікке түсіруге бізге кедергі келтіріп жатыр. Ал жақсы кино дегеніміз ол төрт аяғын тең басқан, яғни өзінің театрдан да бөлек, әдебиеттен де бөлек, режиссерден де бөлек, өз алдында соны барлық киноға тән заңдылықтарды сақтаған фильм деп санаймын. Ал нақты сұрақ болмағаннан кейін мен нақты жауап бере алмаймын. Жақсы, осы жауабыңызға рахмет. Келесі сұрақ өзімде қалды ма? Қазақ фильмінің бүгінгі таңдағы беталысын қалай бағалайсыз? Қолдайсыз ба? Келіспей ұстарыңыз бар ма?
Қазақфильм мен өмір бойы өзім жұмыс істеген жерім, Қазақфильм, мен әкем екеуміздің екінші фильміміз Қазақфильм де басталып, содан бері міне төрт фильмге таяу фильмдер қорындағы негізі сол Қазақфильм өнімдері болғандықтан мен Қазақфильмге тек алыстан басқа айтарым жоқ, бірақ әрине сценарийді сол әріптестеріме қоятын ептеген сын ескертпелер болып жатады. Оның бәрі негізіне келген кезде де осы ұлттық бет бейнемізді сомдау төңірегінде келген кезде ептеген сындар болады. Себебі бізде қазір кино жасаған кезде, яғни кино белгілі бір образдарды сомдаған кезде оның әрі тегі негізін зерттемей белгілі бір көркем дүниеге сүйене салу үрдісі пайда болып жүр. Оны біз тереңірек тақырыпты айтатын болсақ, мысалы біздің әдебиетімізде қордаланған сандаған типтік образдар, өзіміздің ұлтымызға да тән типтік образдар, ол қазіргі біздің фильмдерімізде сырт қалып жатады. Осы тұрғыдан ғана мен кішкене қоятын бір ептеген сұрақтарым болмаса, тегінен негізінен қазақ фильм қазір өрлеу үстінде, себебі онда жастарға деген сенім өте жоғары, қазір жастарға көп сенім артып жатыр. Соның бір жемісі қазір Эмир Барғазин деген бауырымыз Берлинде жүлде алып келді. Тағы да басқа жас жігіттер ол жерде өте өнімді жақсы жұмыс істеп жатыр, оларға мүмкіншілік беріліп жатыр. Қазір талантқа қашан да жол ашық, тек оны жолға салып жіберу ғана болмаса. Қазақстан дейді осы жаңадан берген жауабыңыз мен ары қарай тағы бір сауал қойғым келеді. Сіз жаңа айттыңыз, мысалы Берлинге жүз алып келе жатыр деп. Соңғы жалпы тәуелсіздіктен бергі бері кезеңде түсірген кемелерді атайтын болсақ, әртүрлі жылдары Қазақстанға түсірген, осы Қазақстан тақырыбына түсірген фильмдердің жүлде алып жүргенімізді білеміз. Дегенмен де олардың атауы жаңағы тарапына айтылған сындар да жеткілікті. Әрине. Мысалы Қызғалдақ, Тюльпан, сол сияқты Ермек Тұрсыновтың келіні де қатты сынға ілінді. Осыдан кейінгі қазіргі осы жаңағы тәуелсіздік кезеңдегі сәтті жобалар, сәтті түсірілген фильмдер деп сіз қандай фильмдерді атай аласыз? Сіз өзіңіздің көңіліңізден шығатын фильмдер, режиссерлер кімдер? Иә, ол шынымен де біз батыста шетелде жүлде алып келген біздің туындыларымыз өз елімізде сынға ұшырап жататыны рас. Ол міндеттерде ондай пікірлер айтылады. Оның бір себебі әрине өзіміздің қазақ менталитетін жете түсінбеуде болып саналады. Мысалы Тюльпан деген фильмді алатын болсақ, жаңа ғана өзіңіз айтып кеткен, оны Дворцевой деген режиссер, тегі қазақстандық болғанымен ол ресейлік режиссер, сол кісінің жасаған дүниесі бұнда көп жағдай, көп тұрмыстық дүниелер бізге сәл пәл оғаштырып көрінеді. Себебі әрине оны түсінікті, өйткені ол өзі қазақтың тұрмысын ол ішінен емес сырттай бейнеледі. Яғни ол тек қана оның бақылаушысы ғана. Ал біз негізі қазақ менталитетін іште зерттеп, әдебиет арқылы образынан бәрін жанына сіңірген адам оны іште зерделейді де, оны ол іште зерделейді, жүректен шыққан дүние ол жүрекке жатады. Осы тұрғыдан бізде біраз қайшылықтар бар. Бұдан кейін сіз өзіңіз жаңа айтып отырсыз, келінде көптеген кино форумдарда жақсы бағаланғанымен өз төл көрермендеріне қарағанда сынға ілініп жатыр. Оның ол да осы біздің қазақ ұғымдарының есепке алынбауынан. Мысалға келін деген атына қарайық, келін деген біздің өзіміздің қазақ ұғымы тұтасып ұйысқан кезде болған ұғым болғандықтан, оған бір күйе жағу деп ұғатын болса әлгі дүниені, ол біз үшін үлкен сын болады. Сол себепті де егер оның атын келін емес басқалай әлгі фильмнің затына сай басқа бір тақырыпта қойылатын болса, ол ешқандай да көпшілік арасында сынға ұшырамас деген ойдамын. Өйткені онда өткен оқиға ол көне, ол Алтайда өткен,
ол біздің өзің осы дәуірімізге дейін бірнеше ғасырларда, сондықтан біздің ол кезде ол жерде қай халық түркі жұрты тұтасқан жаңа ғана тамырланған кез болғандықтан қай ел қай жұрт онда өмір сүрген ол қай елдің жан дүниесін ашатын ол белгісіз. Сондықтан осындай осындай түсінбеушілік осындай осындай суреткер мен көрермендердің арасындағы кездесушілік осындай терең қазақ жанын терең зерттеумен тұрады. Рахмет. Құрметті қазақ поэзиясының оқырмандары, естеріңізге сала кетейін, біз қазір онлайн конференцияның қонағы кинорежиссер Дания Салмахан сұхбаттасып отырмыз. Данияға сұрақ қоятын сауалдарыңыз әлі де біздің интернеттегі азаттық.org сайтқа тікелей қоя аласыздар. Егер де қандай себептерге байланысты интернетте сұрақ қоюға мүмкіндік болмаса, онда Алматыдағы бюромыздың 311-0200 телефонына хабарласып сұрағыңызды қоя аласыз. Данияға келесі сауалымыз Бөкеш деген оқырманнан түсіп отыр. Бұл кісі жалпы өзіңізге тікелей екі сұрақ бар екен. Менің ұғымымда кино саласы белгілі бір топтардың иемденіп алып қызықтай қорып етекті жоғалтпайтын ақшалы айна секілді. Сіз сол жаққа қалай өтіңіз дейді? Бұл бірінші сауал. Екінші сауал, әр жерде үзуші жоғала беретін басқа режиссерлерге қарағанда әр туындыңызға өз өміріңізді арқау етіп тек өз көзқарас арасыңызды өз дүниетанымыңызды паш етесіз. Әлде мен қате айтып отырмын? Рахмет. Бірінші сұрақ қайталай берші. Жалпы жаңағы кино саласы ол бүкіл ешкімді жоғалтпайтын белгілі бір жаңағы топтардың өзі қалыптасқан оған кіру қиын деген мағынада. Бұл енді меніңше сырттай солай көрінетін болуы мүмкін. Сырттай сондай бір қорқынышты сондай бір ортаның орта суық сырттай суық бір топтың иелігінде тұрғандай болып көрінді, бірақ меніңше олай деп ойлаймын. Себебі мен алғаш киноны Қазақфильмде түсірген кезде мен Қазақстан сол Қазақстан ұлттық арнасынан кейін Қазақфильм акционерлік қоғамында сценарий редакциялық коллегия мүшесі едім. Не, сол жұмысқа жаңадан келген кезім еді. Ол жерде жүрген кезде мүмкін маған осындай топқа егер ол шынымен сондай қорқынышты топ болатын болса, оған кіруге мүмкін сол жерде жұмыс істегендіктен бір мүмкіндік туған болар. Себебі онда редакциялық коллегада жұмыс істеп жүріп өзімнің сценарийімді, осы Әкем екеуміз фильмімді сценарийімді ұсынуға мүмкіншілік алдым. Яғни ол және оны ары қаратай қадағалануына, редакциялық коллегия мүшелерінің сынынан өтуіне, одан кейін алар қаратай өндіріске кетуіне тікелей сол жерде өзім болғандықтан қадағалап отырмын. Мүмкін соның да әсері болуы мүмкін, оны жасырмаймын. Ал былай мен өзім соншалықты бір қиыншылықпен белгілі бір адамдардың көмегімен келдім десем артық болар, бірақ жақсы адамдардың шарапаты әрине тиді. Мысалы сол кезде Қазақфильм киностудиясының бас редакторы кім бола? Ермек Тұрсынов деген режиссер, қазір ол кезде тек сценарий жазылмаған жылдан жүретін редакторлық қызметте болатын, сол кісі алып келіп Сергей Азиновке, сол кездегі президенті акционерлік қоғамның, таныстырып сондай бір жол ашқан кезі болды әрине. Оны ары қаратай әрине біз өзіміздің мүмкін фильміміз жақсы бағаланғандықтан болар, одан кейін бізді жолымызға тұрған ешкім болмады. Солай кірген болар мүмкін. Ол рас, енді барлық суреткер, барлық әдебиетте болмасын, басқа да көркем шығармаларда болмасын, әркім өзінің көрген білген өміріндегі түйсінген нәрселерін өрнектеп салатыны ол енді бәріне мәлім. Мысалға Хемингуэйдің бүкіл шығармаларын алатын болса, ол өзін жазған және ол өзінің әрбір кезеңінен бір ерекше оқиғаны бөліп алып болып отырған. Яғни бұның өзі көркемдік байқаған адамның байқағышты қасиеті болып саналады деп ойлаймын. Сол секілді менде
Алғашқа өзіңді көркемдегенде көптеген авторлар, мысалы Шехамбасадан интернатынан алатын болса, болмаса Бербек Сұлқопайдың Алғашқа саяхат деген шығармаларын бәрін алатын болса, тіпті өздерінің атына шейін өзгертпейтін өз өмірін кестелейтін сондай шығармалар тұрады. Яғни ол өзі біліп түйсінген дүние, ол қашанда шынайы шығатындықтан мен көбінесе шынымен де өзім көрген, білген, түйсінген, қорытқан, ой елегін өткізген дүниелерді белгілі бір сюжеттің бойына жинайтыным рас. Рахмет. Келесі оқырманымызға ақылда жалпы сіздің режиссерлік қандай жобаларыңыз бар деп сұрағыңыз келеді. Мысалы сіздің бірінші мамандығыңыз журналистика. Бірінші мамандығы мен журналистик, өйткені әу баста өзі қазақ қоғамында соған икемдеп тұрады ғой. Егер сіз жаза бастасаңыз белгілі бір көркем дүниесіне қаратай бір ықыласыңыз, ынтаңыз болатын болса, міндетті түрде жазудан бастайсыз. Яғни оның алғашқы сатысы үйде шатып құтып жазған өлең, басқа бір әңгіме ұқсастын дүниелер болса, оның соңы келіп журналистика факультетіне келтірілетін, болмаса филология факультетіне. Сондай бір сатылардың бірі ретінде біз журналистика факультетін таңдағаным рас кезінде. Одан әрине тек жақсылыққа ғана жақсылық кезінде ғана еске алуға болады. Ол периодта мысалға жақсы адамдармен бірге оқыдық, жақсы ұстаздардың алдын көрдік дегендей. Одан кейін біз журналистик саланың негізін игеріп, болмаса жазу сызуда бір жолға қойғаннан кейін көңіл түкпірінде жатқан әу бастағы арманымды осы кинорежиссер болу, кино саласы жұмыс істеп, оны ары қаратай оны баспалдақ ретінде келесі іске асырып кеттім. Негізі ал басқа да қырларға келетін болсақ, әрине көп өнерлерге талпынысым бар. Мысалға ептеп домбара шертем дегендей, ол әрине ойланып отырғанда өз-өзімен болған кезде бір пайдасы бар. Оған қосылып ептеп жаман дауысын бірден кейде ән айтатынымыз болады. Сондай болмаса спортқа да, футболға да, бокс өнеріне де, көрермен ретінде өзінде былай анда-санда болса да залға барып, болмаса алаңға барып ойнайтын кез болады. Енді сондай құмарлықтар ол енді әр ер адам бойында болатын шығар деймін, егер осының бір өнерге ептеп қатысы болса. Енді бала күніңізде жаңағы өзіңіз айтқандай жазуға ыңғайсыз болғандықтан жаңағы журналистика мамандығына қарсы таңдапсыз, ал кейіннен сосын кинодраматургияға бет бұрыңызға не себеп болды? Ол ешқандай себеп болған жоқ. Ол әу баста осы жүрегімде ішімде жатқан дүние болатын. Ең алғаш рет әдебиетке құмартып, әдеби дүниелерді іске әдеби дүниелерді зерттеп оқып, олар солардай болу үшін ептеп бір нәрселерді жазып жүрген кезінде осы Сатыбалды Нарымбеттің кинорежиссері, қазіргі киносценарист жазушы, сол кісінің «Жалын» деген альманах болатын еді ол кезде. Сол кезде «Жол трасса» деп басталатын кино группаның, кино тобының өмірінен бір шығармасы шықты. Маған өте қызық болып көрінді. Сол кино жасаушылардың өмірі, олардан кино жасау кезіндегі қиыншылықтары, осылардың бәрі суреттелген екен де. Осы маған бір әсемдік әлеміне, өнер әлеміне деген алғашқы талпынысымдағы бір негізгі меже болып сол кезде қалыптасты. Содан бастап кино тақырыбын ойлап, киноны армандай бастадым. Бірақ осының жолында әуелі журналистиканы бір басып өтуге тура келді. Жалпы пайдасы болды ма? Әрине болды, өйткені ол жазу, сызу қашанда ол алдыңғы. Және ол жерде орта бар, ортадан да әдеби орта бар, басқа да жақсы зиялы қауымдардың мен жүздесуге, пікірлесуге мүмкіншіліктер, олардан түрлі-түрлі ой, идея туады әрине. Оның пайдасы әрине болды. Жақсы, рахмет. Келесі сұрақ Алматыдан түсіпті, бір оқырманымыздан. Қазір Алматыда «Другое кино» деген апталып өтіп жатыр. Алматыда да авторлық бағыттағы фильмдерге арналған көрсетілім болса, қай режиссердің фильмдерін көрсетуге ұсынар едіңіз? Өз басыңыз. Бұл енді
Другой кино, әрине, бұл жерде авторлық кинолар іріктелім олан. Бізде қазіргі қазақ фильмінің, қазіргі біздің Қазақстан жалпы үрдіс бұл көбіне барынша жанрлық бағыттан, және көрермендерге арналған фильмдер көбірек болғандықтан, авторлық фильмдер қазір бұл сирек сікпетті. Негізгі авторлар фильмдерінің бір үрдісі, бір толқыны 90 жылдардың бас кезінде келген еді. Фильмге ол мысалға Серік Апрановтың, Дәржен Өмірбаевтың, Рашид Нұғмановтың, Абай Қарпықовтың, Әмір Қарақұловтың осы бір толқынның фильмдері, негізгі авторлық фильмдер еді. Ол кезде бізде киноиндустрияның негізі қашанда бұлталақтап тұрады ғой, енді қай бағытты, қай бағытты, қай бір үрдісті қаларын білмей, осы тұрғыда бір кезең бұл авторлық фильмдерге мойын бұрған кезең болды, осы 90 жылдардың басында. Егер әлгінде бір фестиваль болатын болса, ең бірінші мен сол 90 жылдарда бізге дүниеге келген авторлық фильмдердің алғашқы легін сол кезде қоюға болатын еді. Болар еді. Әлгінде мен айтқан жоғарыдағы авторлардың фильмдерін. Ал қазіргі кезеңде айтатын болсақ, авторлық фильмдердің жас толқыны санаулы саусақпен санарлық деп айтсақ болады, өйткені қазір алдында ғана айтып кеттім, қазір көбінесе көрермендерге арналған фильмдерге көңіл бөліп жатыр. Соның ішінде мен Нариман Төребаев деген азаматты бөліп алар едім, өйткені бұл қандай кезеңде болмасын, ол авторлық фильм, яғни өзіндік көркем тұрғыдан төрт аяғын тең басқан дүниені тудыруға тудырудан талмай келеткен жігіт. Оның мысалға соңғы оның кішкентай адамдардан кейін жасаған соңғы дүниесі талай жерде жүлде алып келе жатыр. Фильмін тек атын ұмытып қалып отырмын, сосын еске түсіреміз. Жақсы, келесі сұрақ иесі мынандай сұрақ қояды: кейінгі түскен жеке продюсерлік орталықтардың фильмдеріне сіздің көзқарасыңыз қандай? Мысалы, жақында Өкініш атты фильм шықты. Оған несін айтасыз? Өңізден шықты ма? Жалпы көрдіңіз бе сол фильмді? Жалпы ол фильм түзу. Өйткені, неге түзу? Өйткені біз қазір өзіміздің ұлттық фильмдердің легін түзуге тиістіміз, және ұлттық фильмдерді біз белгілі бір бағытқа қойып алуға тиістіміз. Сол себепті ұлттық жанрлық фильмдердің шығып жатыр, яғни көрермендерге шығып жатыр, бұл тек қана қаз қолдауға ғана тұрарлық. Себебі бұл белгілі бір қоры жиналғаннан кейін, белгілі бір дәрежеде ол өркендеп өскеннен кейін бар, оларда екшеп елеп алуға біз мүмкіншілігіміз бар. Ал қазіргі Өкініш фильмі мен оны көрген жоқпын, бірақ авторларын білемін. Мақсат Оспанов деген қоюшы режиссері, бір жақсы талантты ініміз, одан кейін сценарий жазған Кенжегі Шайқақ деген азамат. Бұлардың бәрі қазір қазақ тілді, қазақтың менталитетін, рухын жақсы түсінетін, қазақ жанын елі екшере алатын сондай азаматтар, және сценарий қазақ тілінде жазады. Сол себепті біздің ұлттық шоғырымызды бірінші көбейтіп алмайынша, біз оларға сынайтыға қазір меніңше шыққанда артықта бойда өлемін, ол өзсін, өркендесін, содан кейін барып екше жатқан дұрыс деп өлемін. Әлі әзірге бізде осындай ұлттық өзіміздің фильмдері қазір көп жасала қойған жоқ, көп жасала қойған жоқ. Әлі де біз Ресейдің голливудтық фильмдердің ізімен келе жатырмыз, өзіндік әлбет бейнеміз әлі ерекшелене қойған жоқ. Келесі бір оқырманыңыз өзі Шынайып Ардан жарлықты. Кешіріңіз, мен сіздің Әкең Әбекеміз деген киноңызды көріп түсінбедім. Жалпы ондай киноны не үшін түсірдіңіз, не айтыңыз келді? Сол фильм тіпті Евразия фестивалінде сыйлық алды деп естідім. Жалпы осы фильмнің желісіне түсіргенде қандай себеппен түсірдіңіз? Ол өте дұрыс қойылған сұрақ екен. Бірақ фильм шынымен де менің қазіргі фильмографиямдағы басында тұратын фильм, өйткені жақсы мақалалар жазылды, жақсы
бағалауларға ие болды. Еуразия кинофестивалінде де біраз үш бірдей жүлден алды. Ол үздік режиссер жұмыс үшін және Орта Азия киносыншылардың Netbox сыйлығын және үздік ер адам рөлі үшін Бақытжан Әлпесов өзі басты рөлді ойнаған актерға берілді. Бұлардың бәрі мен негізсіз деп ойламаймын. Бұның бәрі менше сол себепті де бұл фильм туралы көп жақсы пікірлер жай ғана қарапайым көрермендердің өзінен әрбір сценасын талдап өзіне жақын жерлерін айтып маңызын екшердің пікір көбірек болғандықтан мынандай бір жарым пікірлер маған аса қорқыныш тудыра қоймайды. Сол себепті дегенмен де сұрақ бере кететін болсам, ол нені бергіңіз келеді дегенде мені қызықтыратын нәрсе адам тағдыры. Бұл жерде изоляцияда қалған қазақ қоғамының бір өкілін бейнеледі, яғни ол общежитиеде тұрады. Ол сыртқы өмір бұл жерде, бұл фильмде берілмейді. Тек қана оның общежитиеде жүретін өзінің ұлымен ғана байланысты өмірі ғана суреттелінеді. Егер ал сырт ол жаңағы өзінің әлемінен сырттың бәрі ол үшін бөтен. Ол ішкі әлем осы қазақ қоғамының изоляцияда қалған бір қоғам мүшесін ғана суреттелгендіктен одағы атмосфера, ондағы кейбір жайттар, психологиялық кейбір ауытқулар, толқулар осыларды зерттеліп көрмейтін болса, әрине бұл не істеп отыр, не айтпағы бар деген секілді ойларға келуі мүмкін. Бірақ дегенмен де бұл фильм туралы жай ғана қарапайым көрермендерден жақсы пікірді естіліп жатқандықтан оны түсінген, зерттеген, білген, мен не айтқым келгенді анық тап басқан адамдар көп болғандықтан мен әлгінде сұрақтарға ренжімеймін онша. Рахмет. Егер түсінбеген оқырмандарымыз болса, режиссер бірінші жауап бере аламыз. Келесі сауал Дамира Сәуірбаева Ақтөбеден жолдап отыр. Ол кісі сіздің қандай сценаристермен жұмыс істеп жатқаныңызды, солармен жалпы жұмыс істейтініңізді сұрайды, білгісі келеді. Оларға қаншалықты көңіліңіз толады, сценаристер? Сіздің ойыңызша қазақ актерлерінің деңгейі қандай дәрежеде, қалай деп бағалайсыз? Олардың актерлік шеберліктеріне көңіліңіз тола ма? Жалпы атап көрсете аласыз ба осындай жақсы лайықты деген актерлер көңіліңізге толады мысалы? Мен фильмімде осыны түсірсем, осы актер таңдар едім дегендей, сондай нақты актерлардың есімдерін атай аласыз ба? Бірінші сұрақ. Бірінші сауалы сценаристер. Сценаристер жөнінде. Қазір енді мен авторлық кино өкілі болғандықтан көбінесе сценарийді өзім жазамын. Көбінесе емес, жалпы өзім жазамын. Бірақ кино сценарийді жазып бітіргеннен кейін оны белгілі бір адамдарға көрсетіп, оны талдатып алатыным бар. Ондай адамдарым бар. Мысалға мен Кенжебек Шайқақ деген азаматпен көп жылда бірге істеймін. Алғашқы фильмнен бері мен жазып шыққан сценарийді ол алып өңдеп маған өзінің ойларымен толықтырып отыратын рас. Ал негізінен өзім жазамын. Ал негізі бұл жалпы сценарийді неге сценарист ретінде неге қалмайды, режиссер неге сценарий жазады деген сұрақтар олар жанында жасырын жатуы мүмкін. Бұл сұраққа орыстың ұлы режиссері Андрей Тарковский және ұстаз, осының кино жүйесінде біраз жұмыс істеп жүрген азамат ол былай деп айтады. Кино ол бар болғаны иллюстратор дейді. Яғни біз бір кітап жазылатын болса, оның көркемдеу үшін иллюстраторлар айналыспай ма? Яғни иллюстратор дәрежесінде ғана қалып қояды режиссер. Режиссер міндетті түрде егер ол өзін өнер тудырушы тұлға ретінде сезінетін болса, міндетті де сценарий жазу керек. Яғни сценарий жазбаған күнде де ол сценарийге өзін қосар болу керек. Ол барлық нәрсе өзінің жанынан шығу керек. Сонда ғана ол белгілі бір адам көркем туындысы ретінде мойындалады. Содан кейін Тарковскийдің тақырыбына бұл кино сценарист деген мамандық жоқ дейді. Кино сценарист ол мүмкін киноны жақсы білетін жазушы жазуы мүмкін дейді кино. Болмаса ол сценарий жаза білетін режиссер дейді. Ол сценарист деген мамандықты мүлдем түкке жарағысыз қылып тастайды. Сол себепті де егер біз киноны толық көркемдене дейтін мойындайтын болсақ,
ол режиссердің ішінен шыққаны ләзім. Сол себептен мен аса сценарий іздей бермеймін. Әзірге өзімнің идеяларымды іске асыруға. Егер идея тапшы әрине сценарийге сүйенемін. Бұл сұрақтың жауабы актерлардың дәрежесі. Актерлардың дәрежесі? Қазіргі актерлардың деңгейі. Мен актерлар сай актерларды көрсем, мен оны таңдай берем. Ал белгілі бір адамдарды осы керемет, осы бір адамдар жастан бой деген ой маған ешқашан туған емес. Рахмет. Енді біздің сол кісінің сауалына кезек берейік. Құлағымыз сізде. Алло. Құлағымыз сізде. А, тыңдап тұрмыз. Мен Сәкенге мынадай сұрақ қоямын деп едім. Сыр өңірінде тұрып жатқан біледі. Жақында ол кісіні онда сыр өңірінде бір сериалдың жобасын жасап жатқан деген еді. Осы туралы әңгімелесті. Жақсы, рахмет. Сыр өңіріне қатысты бір сценарийімен айналысып жатырмыз. Сыр өңірінде қазір мен қазір тұрағым әрине сыр өңірінде, Тұра өңірінде тұрып жатқандықтан мен сол сол өңірді насихаттау деп айтсақ артық айтқан болар, енді сол өңірді жақсы көргендіктен бағалағандықтан сол елдің режиссер, сол елдің актерлары театрда жүрген соларда жұмылдыра отырып сериал жасау әрине ойымда болған. Сонымен бірге тек қана қазір бізде кинолар белгілі бір орталықтарда ғана жасалатын болып кетті. Мысалы Алматыда, болмаса Астанада, осы екі қалада, көбінесе Алматыда осы бір орталығы. Яғни бұл Алматыдан ұзап шыққанның өзінде де осы жетісу төңірегін шиырлап қана осы жерде ғана түсіріледі. Негізі біздің басқа өңірлерімізде студиялар ашылып, олар өзінің өнімдерін бере бастайтын болса, сонда бізді біріншіден саннан сапаға жол ашылады. Екіншіден мүмкіншіліктер ашылады. Мысалы, әр жерде де өзінің осы мақсат тұрып жатқан жерде сериал түсіру ойында болған және оның сценарийін жазып шықтым. Бірақ енді бұл қазір әлі өндіріске кету жолында біраз кедергілерге ұшырап тұр. Бірақ ол кедергілер жойылады деп ойлаймын. Егер ол өндіріске кететін болса, ол әрине кино қашанда белгілі бір адамдарға болмаса да қаржыға тәуелді. Тек қана жалаң кедеймен шаға жете алмайсың. Сондықтан егер қаржы мәселесі толықтай шешілетін болса, сыр өңірінде бір сценарий түсіру, бір киносериал түсіру бұл менің арманым және ол іске асады деп ойлаймын. Кино иесі Майра Тараздан. Бұл кісі жаңағы тарихи тұлғаларға байланысты фильмдер түсіруге сіз егер ұсыныс болса қалай қарайсыз дейміз. Мәселен Тамерич дейміз, Тұмарқан Шайым, Яссауи, Фараби секілді жаңағы тарихи тұлғалар есімдер белгілі. Енді жалпы қазақ көрермені тарихи фильмдерді қалай қабылдайтын туралы Жаужүрек мың малдан ғана әсіресе жақсы пікірлер айтылды. Осындай фильмдер неге түсірмейді деген мақалалар анда санда баспасөз бетінде де шығып қалады. Сіздің ойыңыз бұл мәселе туралы? Тарихи фильм үлкен дайындықты қажет етеді. Оған біліміңіз сай болу керек, оған тарихи санаңыз толық қалыптасқан адам болуың керек. Сол себепте де бұл өте үлкен жауапты іс болғандықтан адам оған пісіп жетіліп белгілі уақытта келеді деп ойлаймын. Ал әзірге мен әлгіндей тұлғалар жаңағы сұрақта айтылып көрсетілгендей тұлғалар мені ойландырып толғандырып қойғанымен әлі де мен оған дайын емесін деп есептеймін. Себебі көп. Себебі бір себеп әлгінде айтқан пісіп жетілмегенім болса, екінші себеп бұл тарихи фильм қашанда үлкен қаражатты қажет етеді. Ол проект ретінде міндетті түрде белгілі бір кино өндіретін
киностудияның ұсынысы болу керек, болмаса мәдениет министрліктен белгілі бір тұлғаға байланысты ұсыныстар болса, сол кезде ғана нақты ұсыныстар түріп алса ғана жұмыс істеуге мүмкіншілік туады. Ал бұлай өз бетіңмен тарихи фильм түсіру деген көптеген қиыншылықтарды алып келеді. Және тағы бір айтарым, ол бір нәрсені жай ғана түсіре салу меніңше өте қиын нәрсе, оны жүрекпен бару керек. Яғни мен ол кейіпкерді жақсы көруім керек, ол кейіпкерге деген кейіпкерді мен қатты ойландырып толғандырып, тіпті түсірмейтіндей, түсірмесе болмайтындай дәрежеге шейін халге шейін жеткізу керек. Сол кезде ғана ол алғашқы қадам, яғни сценарий деңгейінде өмірге келеді. Ал оған дейін мен қазір менде ондай алып бара жатқан ондай тұлғаларға деген менде ой жоқ. Сол себепті де мен аса көп ойланып жүрген жоқпын. Менше. Ал бірақ әне елімізді, жерімізді тану үшін, әне біздің енді бізде рухымыз көтерілу үшін ондай тұлғаларды ұлықтау, түсіру әрине қажет. Ал болашақтың еншісінде деп ойлаймын, жасалатын болар. Рахмет. Құрметті Азаттық сайтының оқырмандары, біздің бүгінгі онлайн конференциямыздың қонағы кинорежиссер Данияр Саламат екенін тағы да еске сала кетейін. Онлайн конференциямыз дәл қазір азаттық нүкте сол жерге арқылы сіздер форумға сауалдарыңызды жолдап қоя аласыздар, сұрақ қоя аласыздар, немесе Алматыдағы бюромыздағы 311-02-08 телефонына хабарласуларыңызға болады. Енді келесі сұрақ Даниярымызға Досқұл есімді оқырманнан. Жалпы театр сахнасында режиссерлікпен айырмасы бар ма? Енді екеуі екі түрлі әлем. Яғни мен сөзім басында көп тілге тиек еткен, мен соңғы сұрақтан бастайын. Тарковский айтқан, бұл ізденген, ол қазір кино өнері өте жас өнер. Бұл да 100 жылдан аздан асатын ғана тарихы бар. Яғни бұл әлі ізденіс үстінде. Сол себепті бізде осы кино жаңа осы кино өнеріне келген кезде бізде оның театрмен, көбінесе әдебиетпен, болмаса живописпен, театр және актерлік өнермен, сондай-сондай болмаса музыкамен көп синтез жасауға, будандастыруға және шатастыруға әуес болып келеді көп адамдар. Сол себепті осы тұрғыда біз театрдан кино әрине бөлек өнер. Ол өз алдында дербес өнер. Тек қана театрда емес, басқа да жаңа тілге тиек еткен әдебиеттен де, басқа актерлік өнерден де, живописен бәрінен де бөліп қарастыруға біздің ұлы тұлғамыз орыстың Тарковский атты ғұлама режиссері еңбек етті. Оның еңбегі «Запечатление времен» деп аталады, және уақыттың таңбалануы. «Запечатление времени» уақыттың таңбалану болмаса есте қалуы. Яғни бұнда ол талпыныс жасаған қазда, әлгі өнерден бөліп талпыныс жасаған қазда, бұл өзіміздің қазір өтіп жатқан уақытымыздың есте қалуы, таңбалануы және соның біздің жүрегімізде қалуы шығар деген байламға келеді. Бұл деген сөз риясыздықтың және шынайылықтың көрінісі болып табылады. Ал театр өнерінде ол ойын. Ол көбінесе ойнайды. Барлық нәрсе белгілі бір рамкаларда төрт қабырғаның ортасында негізделген. Бұда шарттылық көп. Белгілі бір шарттылықтарға бағынуға тура келеді. Сондықтан екі режиссерге екі түрлі көзқарас қажет. Бірімен бірі шатастырмайды. Ал бізде көбінесе кино өнерін театрға телімейді де, театр өзінің киноға салып жіберетін көрермендер де, режиссерлер де бар. Осы менің жанымды көп жағдайда толғандырады. Қалай принцип? Драматургиядан, театрдан қол үзіп кеттіңіз бе? Театрдан белгілі бағытқа қол үзгенім рас. Бірақ театр менің арманым. Студенттерім жаңа бітіріп жатқан.
Не жастырды балалар театрында сақталған жоқ. Осы театр саласында ол сахналану үшін, оны театрда қойылу үшін оның арғандай белгілі бір жолға түсіп кету үшін меніңше еңбек ету керек шығар, оның соңында түсу керек шығар. Мен кейін кезде жаулап алған кино болғандықтан, мен киноның соңында жүргендіктен театрға мойын бұра алмай жүрген біраз. Бірақ бір арманым театр саласында да еңбек ету. Жаңа сіз айттыңыз 8 пьеса жаздың деп, соның негізі тақырыптар қандай? Мұрат пен осы мысалы. Оның тақырыптары әртүрлі тақырыптарда мен ең алғашқы пьесам «Байыптағы мәңгілік махаббат сазы» деп аталады. Бұл дәстүрлі жолмен келдім. Бұнда театрға тән пафос, театрға тән күрделі сөйлем, күрделі кесек ой деген секілді нәрселерді мен қолданған болсам, белгілі бір трафететтік жерде кейінгі пьесаларды мен әдебиетке жақындатуға, жаңағы әдебиетке жақындатуға емес, жаңағы оның әлгіндей пафостармен белгілі бір формаларды бөліп алу мақсатында жұмыс істедім. Яғни менің қарабайырландыру емес, қарапайым да әлеуетті бір дүние жасағым келді, осы бағытта жұмыс істедім. Бұл енді көбінесе сан түрлі. Оның ішінде балаларға арналған дүние бар, оның ішінде жастарға арналған пьеса бар, оның ішінде қазіргі біздің қоғамды бейнелейтін пьесалар бар. Енді сан түрлі бағытта, сан түрлі сала бағытқа жаздым, бірақ негізгі ұстаным барынша қарапайым жасау. А кино саласында да Данеле деген орыстың кинорежиссері айтады, барынша киноны түсіргенде қарапайым қылып түсіру керек дейді. Қолын көріп отырған көрермен бұндай фильмді мен де түсіре аламын дейтіндей ой қолдыру керек дейді. Содан кейін ол әлгі көрерменнің қолына камераны беріңіз, түсіріп көрсін дейді. Осы сөздің соңы, мен енді қазір киноға қайтадан алып кетіп жатырмын, соңы қазір бізде де көрініс беріп жатыр. Бізде мысалы қазір кино түсіріп жатқандар өте көп. Ол себебі кейбір фильмдерге қарапайымдылығы болса және көңілі толмағандықтан, мынандай фильм мен де түсіре аламын, болмаса мындай фильмді артық түсіремін деген ойда келген адам ол міндетті түрде камераның құлағына жармасады. Бірақ ол түсіре ала ма, түсіре алмай ма, ол бөлек әңгіме. Рахмет. Жалпы сол жаңа сіз айттыңыз, балалар тақырыбына түсірдім деп, мысалы сол тақырыпта бұдан ары қарай да түсіретін жоспарыңыз бар ма? Балалар тақырыбы енді совет дәуіріндегі, ну, «Менің атым Қожа», «Алпамыс мектепке барады», енді қазақ фильмінің туындыларын алар болсақ, одан кейінгі міне сіздің түсірген фильмдеріңіздің балалар тақырыбы. Осы тақырыпты ары қарай жалғастыру жоспарыңызда бар ма? Балалар тақырыбы ең күрделі де қиын тақырып болғандықтан ол барлық режиссерлардың арманы деп ойлаймын. Бұл балалар әлемін бағындыру, ол шынайылық әлемін бағындыру. Ол шынайылықты бейнелеу, ол өтірік айтпау. Сол себептен бұл шынайылық әлем өте күрделі әлем, онымен тек әппақ жаныңызбен, әппақ арманыңызбен ғана ене аласыз. Сол себепті бұл өте бір құпия да өте қиын әлем деймін. Осыған мен біраз талпыныстар жасадым. Ол әу баста киноға келмей тұрған кезде мен Қазақстан ұлттық арнасында Қаламақан деген миниатюралар тізбегін жасадым. Яғни ол біздің Ералаш деген қазір ресейлік өнімнің қазақша аналогы, соның белгілері, соның көшірмесі деп айтуға болады. Соны жасағанда да мен осы балалар әлемін зерделеу мақсатын жасадым. Бұл маған үлкен қуаныш әрі тәжірибе болды. Яғни осы бағдарламаны жасау кезінде мен балаларды зерттей түссем, екіншіден мен кино әлеміндегі алғашқы қадамдарым, яғни ол кішкене-кішкене миниатюралар, кино өнімдері болғандықтан, мен алғашқы қадам кинодағы сол телевизияда осы миниатюраларды түсіру негізінде қаланды деп айтсам болады. Осы балалар туралы, балалар әлеміндегі саяхаты мен әлі күнге шейін жалғасып келе жатыр. Менің барлық фильмдерімде міндетті түрде бала жүреді. Мысалы одан кейін жасаған «Жөше» дегенде фильмде де алғашқы толықметражды фильм, онда да балалардың әлемі,
Bırak ol mindettirdi. Bırak balların gelimi bu anı gene ol. Balılar filmi de sana o katilik. Tek kana balılarının katısını, balılar adem zirdeli oturup ülkelerde oy aydı. Maksatında jasağın dünya. Şimdi bu dengen Akim Ekemiz degen filmde. Bunda da negizi bala. Negizi bala. Bırak o қоғамдық үлкен проблемаларды зерттеуге талпыныс жасады. Бұл да баланың көзқарасы арқылы. Ал бұл авторлық фильмдер болатын болса, одан кейін балаларға арналған жанрлық бағыттағы балалар фильмі Бәйтерек бұл енді таза балаларға арналған өнім. Бұны ешқандай авторлық бір күрделі ой, күрделі көзқарас болмаса бір әдістер қолданған жоқ, бұл балалардың танымына сай, соларға лайықталып жасалған музыкалық кейбір бар, бұрылыстар бар фильм. Осылай-осылай мен балаларға арналған дүниелерім жалғасып келеді. Пьесада болатын болса, ертегілер елінде деген пьесам бар, ол спектакль ретінде мен Қызылордада балаларға арналған театр ашқан кезде бұл Қуыршақ және жастар, Қызылорда облысы Қуыршақ және жастар театры деп аталынады, бірақ ол дәрежесінде, драмалық үйірме дәрежесіндегі, яғни балалармен бірге жасалатын театр, бұда да ең балаларға арналған қойылыммен бастадық, яғни ертегілер елінде деген. Сол себепті балалар әлемі ол әппақ тазалықтың әлемі болғандықтан, ол іңкәр әлемі болғандықтан, оған қашанда біз ынтығып тұратынымыз рас. Рахмет. Данияр мырза, конференциямыздың әлі аяқталуына 10 минуттай уақыт қалған сияқты. Келесі сұрақ Жаннұр, Алматыдан Жаннұр есімді оқырманымыз қойып отыр. Бүгінгі көрсетіліп жатқан отандық телесериалдар көңіліңізден шыға ма? Жалпы оған көзқарасыңыз қандай? Бүгін көрсетіліп жатқан телесериалдарға қандай жетістік жақтары бар, мүмкін кемшіліктерін байқайсыз? Мен осыдан бірнеше жыл бұрын арманым болатын еді. Ол кезде Қазақ телеарнасын Корей телесериалдары, түрік телесериалдары, оның алдында бразилиялық телесериалдар, осында телесериалдар бір жаулап алған кезең болып еді. Сол кезде мен арманым болған шынымен, шіркін-ай осы қазір сериалдар көбейсе, ол сериалдардың көрінуі біздің ұлт ретінде мойындалуымыз, ұлт ретінде өз-өзімізді тану, ұлт ретінде өзімізді зерделеуге мүмкіншілік алу деген осындай бір армандарым болған еді. Кейін міне бір екі жылдың көлемі болып қалды, осы өзімізде отандық сериалдар шыға бастады, көріне бастады, оларды қарайтын болдық. Бірақ әттеген ай деген нәрсе әлі де қалмайды жанымыздан. Оның бәрі әліне біздің ұлттық таным түсінікке байланысты нәрсе. Олардың шеберлігіне, олардың соңғы пайдалануына, олардың режиссерлық басқа да әдістеріне менің ешқандай нем жоқ, қоятын талабым болмаса бір өкпем жоқ. Тек қана біздің қазақ өзін-өзі таныта алмай жатқаны ғана мені қатты қиналатады. Өйткені мен кей біраз мәліметтер бойынша бәрінің түбін тістеп жатпай ақ қояйық. Негізі орыс тілінде, яғни белгілі бір қалып осыған дейін көрсетілген бір сериалдардың негізінде жасалатын болса, бірі орыс тілді авторлардың Мәскеуден әкеліп арнайы алдырып жаздыратын авторлардың өнімдері. Яғни бұл фильмдер, бұл сценарийлер орыс тілінде жазылады да, сериалдар ол қазақ тіліне аударылады. Егер белгілі бір көркем дүние қазақ тіліне аударылатын болса, ол қазақ дүниесі болып саналмайды. Аудару ма деген сөз қазақтың шығармасы деп айту деп санайтын болса, ол біздің ескеріміз. Ол егер жарайды, ол басқа ұлт өкілі орыс тілді азамат оны жазса, оны біз аудармауымыз керек, оны біз адаптация жасауымыз керек. Яғни біздің менталитетімізге, түсінік танымымызға, біздің қоғамымыз өкілдеріне сай оны қайта жасап шығуға тиістіміз. Адаптация. Ал бізде адаптация жасалмайды, бізде тек қана ол аударылып қана берді. Сол себепте көп деген біздің көрермендеріміздің ол жанына қона кетпейді. Яғни ол экраннан өзін көрмегеннен кейін, тілін ғана естігеннен кейін ол бір күй кешеді. Сериалдарға жалпылай айтатын болсам, осындай менің біраз ойларым бар, егер оны тыңдар құлақ болса, бірақ өкінішке қарай біздің көрермендердің бас белгілі мамандарының пікірі сыртта қала береді, тек канал басшылары өз дегенмен әрі қарай
жүре берді. Негіз бұған бір үкімет тарапынан, министрлік тарапынан бір белгілі бір бағдарлама жасап, сол бағдарлама деңгейінде жұмыс істеген дұрыс ау. Келесі оқырман үлгілген жаңағы тарихи фильмдер жайында сіз айтып кеттіңіз, енді ол нақты атайды. Көшпенді, мың бала, Мұстафа Шоқай сияқты фильмдерді. Екінші сауалы, президент туралы оның ұлағатты балалық шағы жайлы фильмдер түсіріле бастады қазір. Бұл өзі қандай тенденция дейді? Бұл туралы сіздің пікіріңіз қандай? Дос есімді оқырман осында екі сұрақ қояды. Қайсынан бастасақ? Енді өзіңіз өзіңіз жаңағы фильмдер жөнінде айтайық. Екеуі де белгілі бір адамдарда, белгілі бір тұлғаларда намысына тиіп кететін сөздерге жіберетін сұрақтар екен. Бірінші алғашқы егер фильмдер ең тоқпақтай беруге ыңғайлысы көшпенділер ғой. Өйткені көп айтылды, көп жазылды. Ол өзіміздің актерлерді ойнатуымыз керек еді. Оның негізі ертегі сарынына ұласып кеткен, басқа да көптеген айтылды. Сындар айтылды. Бірақ маған бір ғана көшпенділердің ұнайтын нәрсесі ол шынымен де экшн фильмдерге тән заңдылықтарды сақтай отырыла түсірілген қазақ фильм өнімі болып саналады. Бірақ оның бір өкініші әрине ол қазақ кино өнерінің тұлғасының қолынан шықпаған, ол голливудтық режиссерлер мен актерлердің өнімі болып біздің қазақ фильмінен шыққанымен солардың өнімі болып саналады. Ал оны біз қазір бізге үлгі ретінде қарастырудың түкке де қажеті жоқ голливудтық фильмдерді. Себебі бізде әртүрлі бағыт болуға тиісті, бірақ бір ғана бағыт өзіміздің ұлттық кино болу керек. Ол ешқандай голливудтық фильмдер емес, ол ешқандай француздық авторлық фильмдерге тән фильмдер емес, ол ешқандай жапондық фильмдермен шатастырылмайтын, ол ешқандай корей фильмдерімен салыстыруға келмейтін өзіміздің ұлттық фильмдер болуға тиісті. Ал жаңа көрсету болып, жаңа фильмдердің кемшілігі сол біздің ұлтымыздың жанының кестеленбеуі. Бас кемшіліктері сол. Сол себепті мың бала да Мұстафа Шоқайдың авторы өзім ұстазым Сатыбал Нарымбетов. Сол себепті мен ұстазыма қандай сын айту мүмкін? Мен ұстазыма сын айту өте ауыр, бірақ өз ойым ол фильмге де байланысты өз ойларым бар. Ал мен мың бала фильміне тоқталып өтетін болсам, меніңше фильмді жасаған кезде, осындай тарихи фильмдерді жасаған кезде белгілі бір комиссия құрылып, авторлардың тобы жасақталып, солы жасалу керек секілді. Белгілі бір авторларға жүктеп қойуға меніңше болмайды деп ойлаймын. Себебі нелерді ойлайтын болсаңыз, қарайтын болсаңыз, қане тұлғалы киноларды осы уақытқа шейін бізге жетіп, біздің жанымызды, рухымызды байытып келеатқан тұлғалы фильмдерді тұлға жасаған. Мысалға айтатын болатын болсақ, біздің уақытымыз қаншалықты қалды? 5 минут. Ага. Егер біз айтатын болсақ, Қыз-жібек фильм, Лера эпостың негізін жасаған, оның сценарийін жазған біздің сіз үлкен көрнекті ұлы жазушымыз Ғайып Мүсіреп. Яғни тұлға. Тұлғадан тұлға туады. Ал оның режиссері Қожықов Сұлтан. Үлкен білгір, қазақ әдебиетімен мәдениетін білгірі. Одан кейін мысалға біздің жанымыздан қалмай келе жатқан фильм мысалға Гауқартас. Оның авторы үлкен тұлға, сол кезде жас жігіт, үлкен суреткер Дулат Исабек болатын болса, режиссері Шәріп Есенбаев. Ал одан кейінгі дүниелердің авторлары осында тұлғаларды түсірген, мысалға өтілмеген парыз болатын болса, оның авторы Төлен Әбдіктің повесі бойынша жасалған. Яғни оның жасалған тұлға.
Яғни осындай тұлға жасаған дүниеден тұлғалық дүниелер туады. Мен осында кейін біздің өзіміздің идеологиялық сипатқа ие, идеологиялық тетікке ие осындай үлкен-үлкен фильмдерімізді белгілі бір тұлғалы авторлардың жасаған қалар едім. Ал ондай үлкен ұлттық багажы жоқ. Ондай үлкен тарихи информацияға бай емес адамдардан қашанда фильмдер белгілі бір дәрежеде сынға ілінеді. Ол біздің жауқарларымыз болып өткен болашаққа кетеді деп ойламаймын. Осындай фильмдерге мен әлі осы сценарий, осы авторлардың фильмдерін кіргізер едім. Жақсы, осы сұрақтың екінші бөлігі жаңа президент туралы фильмдер түсіру тенденциясы. Бұл қаншалықты қазіргі заманда? Президент туралы фильм түсірсе, бұл елеп екшеуден ол уақыттың жұмысы еді негізі. Ол уақыттың жұмысы, Ермек Тұрсынов айтпақшы, президент тұлғасы мен үшін 20 жылдан кейін қызықты болады деп. Бұл әрине уақыт бағасын бергеннен кейін жасалуға тиісті дүниелер. Қазір белгілі бір көзқарастың жетегінде кетуі мүмкін. Егер ол жасалған әлгінде үлкен тұлғалар қазір біздің бұл өмірімізде бізбен қатарлас қанаттас өмір сүріп жатқан адамды қазіргі қалпын ешқандай боямасыз реалды түрде берсек, яғни оны тұлға ретінде шынымен де қайшылықтарымен, кемшіліктерімен, қайшылықтарын болмаса оның жетістіктерін қайшылықты бір оқиға негізінде бейнелей алсақ онда болады. Ал егер ол бір жақты мақтау, марапаттау, көрсету үлгі ретінде қоятын болса, неше жылдан кейін оның ол фильм өзінің көркемдік маңызын жояды. Біз осыны ойлауымыз керек. Конъюнктура дейсіз ғой, яғни. Әрине, әрине. Рахмет. Енді келесі бір сауал оқырманымыз, тыңдарманымыз телефонмен жолап тұр екен оқырманымыз. Соған алло. Саламатсыз ба? Сұрағыңызды қоя беріңіз, құлағымыз сізде. Авторлық фильмдермен қазақтарының кино қалғаны биік болу үшін қатарда қатар режиссерлерінің кино қалғаны биік болу үшін қандай авторларды әлемдік кинематографиядан қандай авторларды көруге бағдар береді. Сосын бүгінгі кезде өзіңіз қатарлы әлемдік кинематографияда қандай авторларды жоғарыға атап өтесіз? Рахмет. Ең бірінші сұрақ жөнінде есіме тағы да бір сала кетсеңіз. Авторлық фильмдермен. Кассалық фильмдер. Енді бұл дәл қазір осы қысқа ғана уақыттың ішінде осылардың бәрін жігін ажыратып отырып үлкен дәріс болып кетеді. Сондықтан авторлық фильмдер дегеніміз автордың жаны дүниесінен екшеп шығатын ешқандай да қалып пен ешқандай да бір яғни ол адамда бір адамда көңілін көтерсем басқада бір пиғылда тұрмау керек та авторлық фильм жасаса. Яғни оның ішіндегі шынымен де адам жанын зерттеп зерде алатын көркемдік бір дүниені тудыруға деген талпыныс болу керек. Ол авторлық фильмдер дегеніміз осы. Жанрлық фильмдердің оның жанры әртүрлі ғой. Ол музыкалық, мюзикл, байвектер, экшн фильмдер, осындай адам тек қана адам жанын зерделеуден тыс, бұлар адам жанын көңілдендіруге, болмаса басқа еліктіруге тырысатын фильмдер, бұлар жанрлық фильмдер.
Осыны біз елеп екшеп шынымен де жатпайды. Оны тек қана мамандар ғана елеп екшеп, тек қана көрермендер ғана емес, мамандардың өздері кейде фильм түсіріп жатқан адамдардың өзі қандай фильм түсіріп жатқан білмейтін кезеңдер болады. Яғни қазір бізде сондай бір қиын кезең. Жанрлық фильмдер мен авторлық фильмдердің ара жігін ажыратпай, екеуін бір қазанға салып қайната береді, болмаса бір қазанға салып қорыта беретін кездер болып жатады. Негізі орыс арасын шынымен де мына көрермендеріміз айтқан өте дұрыс, арасын ашып алып, оның әр қайсының өзінің заңдылықтарына сай біз бағасын беруге тиістіміз. Қысқаша айтқанда осы. Ал екінші сұрағы, бұл қазіргі авторлардың, қазір әлем кино саласындағы авторлардың қайсысын өзімнің жақсы көретін авторларым өте көп. Ол әрине үлкі ана итальян неореализм 60-шы соғыстан кейінгі үрдіс алған итальян неореализм өкілдері Паоло Пазолини, Ясселяни, Феллини деген секілді авторлардың фильмінен бастап, міне француз жаңа толқындары, Робер Брессон, Франсуа Трюфо секілді авторлардың фильмімен бірге қазіргі біздің осы дәуірдегі фильмдер фестивалін көрігін қызыр жатқан біраз авторлар бар. Мысалы, оның жанына қазір кейін кезде де үрдіс алған Иран фильмдері кіреді, Жапан Ахи, Пакиха Кейн деген секілді олардың үлкен-үлкен тұлғалары бар. Одан кейін мына американдықтарда бір жақсы режиссерлер бар, мысалға Джим Джармуш, Сент деген жақсы авторлар бар. Осылардың бәрі қазіргі фильмнің көрігін, және даниялық бельгиялық братья Дарденны дегендердің фильмдері, содан кейін мына кімнің кейін түрік режиссерлары біраз, соның ішінде Нури Билге Джайлан деген автордың «Отчуждение» деген фильмінен бастап, осы кейінгі түсірген «Одна Жанатолий» деген фильміне шейін 3-4 фильмді менің қазір күнделікті оқуым саналады. Осындай қазір мен әнді ойша айтып отырғаннан кейін мен көп авторларды қазір есіме түсіре алмай отырмын. Негізі егер бұның бәрі жазбаша түрде нұсқасын жасап болсам, біраз авторларды қазір тізуіме болатын еді. Осы нәрселер мен күнделікті алатын, үлгі алатын, үйренетін оқулықтарым болып саналады. Рахмет. Енді Даниярымызға қазір уақытымызды таяпты, соңғы сұрақтарға кезек берейік. Жалпы қазақ киносында неге комедиялық туындылар аз? Бұл жанрда түсірілетін фильмдер жетіспейді деген пікір айтады оқырманымыз. Мысалы, қазақта біздің өзіміздің Юрий Никулин, Пьер Ришар сияқтылды комиктарымыз қайда? Олар қашан шығады? Бұл сауалға қалай деп жауап береміз? Комедия саласы. Комедия саласы бізде шынымен де, бұл енді әрине жаңағыдай елеп екшеп айту керек болатын болса, жанрлық бағытқа жатады. Бізде кино тарихы өте тереңде жатқан жоқ. Мысалға, қазір әлемдік киноның өзі 100 жылдан сәл ғана асқан тарихы болатын болса, одан кейін біздің қазақ киносы ол мына 30 жылдардан кейін ғана оның өзінде де алғашқы ресейлік мамандардың көмегімен жасала бастады. Сол себептен де біздің тарихымыз белгі сығымдалған түрде болғандықтан комедиялық фильмдерге шынымен де орын аз бөлінген. Комедиялық фильмдердің алғашқы өкілдері болып, және оның жарқын өкілі болып, Шәкен Аймановтың мысалға фильмдерін айтуға болады. Ал кейін сан түрлі бізде киноиндустрия бізде сан түрлі бағыттардан өтті, сан түрлі бұталықтан өтті. Мысалға кезінде кино мен театрдың жігін ажырата алмай жатқан 70-60 жылдардан кейін бізге 80-90 жылдарда авторлық фильмдердің өкілдері жаңа толқын келді. Яғни бұл кездердің өзінде де комедия фильмдері алғаш кезде көзге көрінгенмен 90 жылдарда авторлық фильмдер комедияны жұтып қойды. Яғни жанрлық фильмдер жұтып қойды. Ендігі фильмдер міне қазір ақырын-ақырын комедиялық фильмдерге талпыс жасалып жатыр. Бірақ әрине шынымен де бұл көрінбейді. Бұның негізгі себебі біздің кино тарихымыздың кеңдігін ұзақтығының қысқалығынан, және ол түрлі-түрлі бұталақтаудан, түрлі-түрлі бағыт
бағытты бетке алғанымдан осы жанрлық бағытқа бойын бұрамауымыздан деп оған. Рахмет, енді өз тарапымыздан бір сауал. Жалпы міне, қазіргі уақытта баспасөзде де, қоғамда да көп айтылатын мәселе мына батыс киносының, әсіресе Голливудтың өнімдерінің ықпалы, көрерменді оның жалобы кезінде өзіңіз білесіз, мысалы француздардың өздері өздерінің жаңа кино туындысын Голливудтан қорғау туралы мәселені көтерген. Бұл мәселеде дәл осы мәселеге келер болсақ, мына Қазақстанда мемлекеттің ұлттық киноны қолдау дәрежесі қандай күйде қазір? Сіз қалай деп бағалар едіңіз? Жеткілікті ме? Жоғалды болмаса тағы да қандай шаралар атқарылуы тиіс сіздің пікіріңізше? Өте дұрыс. Мысалы Голливудтық фильмдерді сіз қазір тілге тиек етіп қалдыңыз. Бұл Голливудтық фильмдердің несі тарихы тереңде жатыр. Бұлар өткен ғасырдың 10-шы жылдарынан бастап бұл жерде ірі кинокомпаниялар жұмыс істей бастады. Бұлардың ірі кинокомпаниялардың әу бастағы бағыты бұл коммерциялық ақша табу бағытында болды. Сол себептен бұлар үлкен жетістіктер осы жолында адам жанын еліктіру саласында үлкен-үлкен эксперименттер жасады, үлкен-үлкен жетістіктерге жетті. Мысалға 80-ші жылдарда одан алдын айтпай қойық, 80-ші жылдарда олардың жасаған «Звездный войн» деген фильмі бұл компьютерлік графиканың іске асуының алғашқы қадамдары болды. Бұл үлкен бір құбылыс болды. Одан кейінгі мысалға қазіргі мына аватар деген өнімі бұл уже ол компьютерлік графикадан өтіп 3D форматының, яғни бүкіл фильмдердің 3D форматында компьютер негізінде жасалу дәрежесіне жетті. Бұлардың бәрі жиылып келіп адамды коммерциялық жолға түсіп, яғни адам жанын жаулап, адам жанын еліктіріп, тек ақша жолында, яғни өзін өзі қаржыландыру, блокбастерлер тудыру жолында бұлар еңбек етті. Бұндай еңбек еткеннен кейін әрине бұл әр елді жаулайды. Бұл әр елді жаулағаннан кейін ол сол елдің өнімдерін, санат түсінігін, оның киноларын жаншытты, өзінің империялық сипатқа ие болады. Осыны қорғау мақсатында Францияда өзіңіз білесіз, 20 жылдардың кезінде болу керек, ұлттық кино орталық ашылды. Яғни ұлттық кино орталық деген белгілі бір заң шеңберінде шектеулер жасады. Яғни әлгінде Голливудтық фильмдерден түсетін ақшалардың 20%-ке жуығы ұлттық орталыққа түсті де, ол одан ұлттық фильмдер жасалуға ақша бөлінді. Яғни Францияда мемлекеттік киностудия деген жоқ, бәрі жеке. Әр жеке студия өзі үздік деп таққан дүниесін әлгінде кино орталықтарға, Францияда ұлттық кино орталыққа барып ұсынуға құқылы, және одан ақшалы құқылы. Ақша да бар. Ақшаның барлық негізі осында Голливудтық фильмдерден түскен қаржы арқылы, налог арқылы оларды арқылы жасалып отырды. Яғни Голливудтық фильмдерді өзіне қызмет ету жүйесін жасады өздерінің. Осы арқылы олар өзінің қазір жылына 200-ден бастап фильм түсіріледі, оның 60-70-і авторлық фильмдер. Авторлық фильмдердің сеті жасалған, яғни фильмді тек қана көңіл көтеру, развлекательный бағытта ғана емес, ол үлкен өнер ретінде бағалап түсінуге мүмкіншілік бар. Яғни авторлық фильмдер сеті арнайы жасалған, және одан қаржылар түсіріп отыр. Олардың әр 100 адамның жартысынан көп авторлық фильмдерге бару құқылы, құлшынысты. Яғни бұл жерде бір жүйе қалыптасқан. Тура сондай жүйе біздің қазақ фильмінде қалыптасты деп армандаймыз. Яғни... Жаттар, кешіріңіз, сөзіңізді білейін, мына көршілес Ресейде. Көршілес Ресейдің өзі жаңағы белгілі бір дәрежеде кино саласына мемлекет тарапынан бір жеңілдіктер бергеннен кейін біз оған қандай серпін бергенін мысалы бұларын көреміз. Осының бәрі кино туралы заңға келіп тіреледі. Яғни бізде де кино заң Қазақстан неге соғу болады мысалы сіздің ойыңызша? Осындай үлгілерді қарастыра келе кино туралы заң шеңберінде біраз дүниелер жасауға болады. Мысалға қазір біздің кинотеатрларда жүріп жатқан кинолардың белгілі процентін отандық өнімдерден тұруға мәжбүрлеу керек.
Осы арқылы отандық фильмдерді деген қызығушылық ойнату керек. Осы арқылы өз фильм өндіріске кету және оны ақша табуға деген мүмкіншілік жасау керек. Егер фильм сапасы болса, мәжбүрлі қаншалықты ол нәтижесі? Өте дұрыс айтасыз, осы тұрған кезде фильм сапасы болса мәжбүрге тұрмайды. Бірақ сапалы фильмде кейде шет қалып жатқан жағдай бар. Өйткені қазір алған соңшал қазір жеке-жеке кино жеке қазір бәрі жекенің қолында ғой кинотеатрлар. Ол сіздің киноңыз қанша мазмұнды болғанымен ал өзімізде түсірілген фильмдер бағаланбайды. Өйткені қанша деген мазмұнды жақсы фильм болғанымен де ол Голливудтық фильмдердің деңгейіне жете алмайды деп салыстыруға келмейді. Өйткені олар мүлдем басқа бағыт. Ал бізде мәдени экспансия бел алған соңшал жақсының бәрі Голливудта деген қалыптасқан. Үрдіс қалыптасқан. Тек қана Голливудтық фильмдерден басқа көрсемін. Соның себептен белгілі дәрежеде мәжбүрлеуде тиісті деп ойлаймын. Ол өзінің тану үшін, өзінің фильмін, өзінің менталитетін тану үшін, өзінің жан. Бірте-бірте осындай мәжбүрлеу арқылы ол өзі жақсы көріп кетуі бек мүмкін. Сол себепті заң керек бірінші. Рахмет. Ал құрметті Азаттық сайтының оқырмандары, осымен біздің онлайн конференциямыздың уақыты тәмамдалды. Оған қатысып оқырмандарымыздың сауалдарына жан-жақты жауап берген үшін оқырмандардың атынан Азаттық радиосының редакциясының атынан бүгінгі қонағымыз кинорежиссер Данияр Саламат мырзаға алғыс айтамыз және де шығармашылық табыс тілейміз. Рахмет. Алдағы күндерде бұл енді соңғы емес, алдағы күндерде тағы да жолығамыз деген үміттеміз. Рахмет сіздерге.